Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәріс тақырыбы ғылыми зерттеу жұмысының пәні бойынша бұл ғылыми зерттеу әдістері деп аталады. Мұнда қаралатын сұрақтар негізінен ғылыми зерттеу деңгейінің түсінігі және мазмұны, эмпирикалық ақпарат жинау әдістері және эмпирикалық ақпарат теориялық жалпылау әдістері. Жаңа білім алу логикалық реттілігі кезеңдері мен деңгейлері бар күрделі шығармашылық процесс болып табылады. Ғылыми зерттеудің әр деңгейінде танымның әртүрлі әдістері, құралдары, тәсілдері мен принциптері қолданылады. Ғылыми зерттеудің логикасы мен әдістері ғылыми білімнің негізгі формаларын дамытудың үдемелі сипатына сәйкес келеді. Ғылыми білім танымның нәтижесі ретінде мазмұндық тұрғыда әртүрлі сипат пен деңгей болғандықтан жаңа білім алу бойынша ғылыми зерттеу түрлі деңгейде, эмпирикалық және теориялық деңгейде жүзеге асырылады. Ғылыми таным дегеніміз бұл әртүрлі арнайы элементтер бар. Әртүрлі кесіктерде ұсынылуы мүмкін бір тұтас дамып келе жатқан жүйе болып есептеледі. Ғылыми таным сонымен қатар әртүрлі арнайы элементтер бар бір тұтас дамушы жүйе. Ол да таным субъектісі, таным әдістері, эмпирикалық тәжірибеден алынған нақты материал ретінде проблемалар мен ғылыми жорамалдар, яғни гипотезалар, фактілер негізделеді. Заңдар, принциптер мен теориялар, философиялық қондырғылар, әлеуметтік мәдени негіздер, ғылыми танымның әдістері, идеалдар және нормалар және басқа да элементтерден тұрады. Ғылыми таным процесс болғандықтан, яғни білімнің дамып келе жатқан жүйесі, онда ол ғылыми зерттеудің екі негізгі деңгейі, эмпирикалық және теориялық тұрғыдан болжайды. Ғылыми зерттеудің эмпирикалық деңгейі бастапқы нақты материалды алумен және алғашқы өңдеумен байланысты. Эмпирикалық объект адамдардың практикалық іс-әрекет процесінде табылған және тану процесіне қосылған, сондай-ақ ғылыми эксперимент нәтижесінде анықталған заттардың объективті қасиеттері, байланысы және қарым-қатынасы болып табылады. Эмпирикалық объектінің тән белгісі оның сезімталдығы. Эмпирикалық объектінің қасиеттерін, байланыстарын және қатынастарын зерттеу, бақылау мен өлшеумен, эксперименттермен және салыстырумен тығыз байланысты. Эмпирикалық объект мен танымдық операциялар үнемі сезімдік пәндік түрде жүзеге асырылады. Ғылыми зерттеудің эмпирикалық деңгейі танымның ерекше пәніне ие. Эмпирикалық таным пәні әртүрлі ғылыми фактілерде, статистикалық деректерде және тағы басқа көрініс алған эмпирикалық объектін зерттеудің негізгі нәтижелері болып табылады. Эмпирикалық объект саналық субъектісіне қарамастан зерттеушінің маңызды функциясы болып табылады. Зерттеудің эмпирикалық деңгейіне арнайы әдістер арқылы шешілетін танымдық есептер тән. Біріншіден, зерттелетін объект туралы қажетті нақты материал жинау, фактілер эмпирикалық материал ғылыми зерттеудің барлық процесінің негізін құрайды. Фактілердің белгілі бір жиынтықсыз тиімді ғылыми теорияны құру мүмкін болмайды. Екіншіден, эмпирикалық зерттеудің маңызды міндеті эмпирикалық объектінің әртүрлі қасиеттерімен байланысы, оның қозғалысы мен даму үрдістері туралы статистикалық деректерді алу болып табылады. Эмпирикалық деректерді алу бақылау, өлшеу және эксперимент әдістерін пайдалануына байланысты. Статистикалық деректерді ең алдымен зерттелетін объектінің сандық қатынасын, оның қасиеттерімен байланыстарын табады. Ол білімді формализациялау және ғылыми теорияларды құруда сандық әдістерді кеңінен қолдану үшін үлкен мүмкіндіктер туғызады. Үшіншіден, зерттеудің эмпирикалық деңгейінде әртүрлі схемаларды, диаграммалар, карталар жасау міндеті шешіледі. Онда зерттелетін объектінің жағдайы, оның қозғалыс динамикасы, дамуы, өзгеруі тіркеледі және көрсетіледі. Схемалар, диаграммалар және карталар зерттелетін объектінің мінез құлқындағы аса маңызды үрдістерді сезімдік көрнекі қабылдауға мүмкіндік береді. Төртіншіден, зерттеудің эмпирикалық деңгейінде ғылыми фактілердің, статистикалық деректердің белгілі бір жіктелуі жүзеге асырылады. Олар жалпыланған түрде эмпирикалық ақпарат деп аталады. Мұндай жіктеу кейіннен теориялық талдау үшін эмпирикалық ақпараттың маңыздылығы принцип бойынша, алынған фактілер мен статистикалық деректердің жаңалығы принцип бойынша, табылған қасиеттер мен байланыстардың сипаты мен ерекшеліктері бойынша жүзеге асырылады. Мұндай жіктеу негізінде кейбір эмпирикалық заңдылықтарды қалыптастыру мүмкіндігі пайда болады. Сонымен қатар эмпирикалық ақпараттың жіктелуі ғылыми зерттеудің теориялық деңгейінде жемісті және тиімді талдаудың қажетті шарты болып есептеледі. Ғылыми зерттеудің теориялық деңгейі ғылыми фактілерді терең талдаумен, зерттелетін құбылыстардың мәніне енумен, ғылыми заңдардың танымымен және тұжырымдаумен, яғни нақты шындық заттарымен процестерін түсіндірумен байланысты. Теориялық білімді құру бұл тұжырымдалған ғылыми абстракциялардың негізінде нақты, бірақ неғұрлым жоғары деңгейде зерттеуге қайта оралу үшін нақты абстракциялардан абстрактіге шығу процесі. Теорияның
Теориялық зерттеудің нәтижелері заң, теория, ғылыми гипотеза және тағы басқа сияқты формаларда өз көрінісін табады. Ғылыми зерттеудің эмпирикалық және теориялық деңгейлерінің айырмашылықтарына қарамастан, олар өзара тығыз байланысты. Ал олардың арасындағы шекара шартты. Эмпирикалық зерттеу бақылаулар мен эксперименттердің көмегімен жаңа деректерді анықтай отырып, теориялық танымды ынталандырады. Оның алдына жаңа күрделі есептерді қояды. Өз кезегінде теориялық таным эмпирикалық деректер базасында өзінің жаңа мазмұнын дамыта және нақтылай отырып, эмпирикалық таным үшін жаңа неғұрлым кең көкжиектер ашады. Оны жаңа фактілердегі бағыттайды. Оның әдістері мен құралдарын жетілдіруге ықпал етеді. Енді келесі сұрақ эмпирикалық ақпаратты жинау әдістері. Таным логикасына, білімді ұйымдастыру сипатына сүйене отырып, ғылыми зерттеуде екі негізгі деңгей бөлінеді: эмпирикалық және теориялық. Ғылыми зерттеудің қандай деңгейде жүргізілуіне және оның қандай мақсаттарды көздегеніне байланысты танымның тиісті әдістері де қолданылады. Ғылыми зерттеу әдістерінің ең жалпы жоғарғы деңгейі философиялық, диалектикалық, метафизикалық, феноменологиялық, герменевтикалық және тағы басқалар болып табылады. Енді бақылауға келетін болсақ, оның мынандай ерекшеліктері бар. Бақылау дегеніміз бұл біріншіден сезім мүшелерінің көмегімен заттар мен құбылыстардың қасиеттерін тікелей қабылдауға негізделген таным тәсілі. Бақылау нәтижесінде зерттеуші заттар мен құбылыстардың сыртқы қасиеттері мен қатынастары туралы білім алады. Зерттеушінің зерттеу объектісіне қатысты жағдайына байланысты қарапайым және қосылған бақылау болып бөлінеді. Егер бақылау табиғи жағдайда жүргізілсе, онда оны далалық деп атайды. Ал егер қоршаған ортаның жағдайы зерттеуші үшін арнайы жасалған болса, онда ол зертханалық деп саналады. Бақылау нәтижелері хаттамаларда, күнделіктерде, карточкаларда, кинопленкалар және басқа да тәсілдермен тіркелуі мүмкін. Келесі бұл сипаттама. Бақылау әдістері ғылыми зерттеу. Зерттелетін объектінің белгілерін белгілеу, мысалы бақылау немесе өлшеу жолымен белгіленеді. Сипаттама. Зерттеуші объектінің біріншіден белгілерін тікелей қабылдаған және көрсеткен кезде, екіншіден зерттеуші басқа тұлғалар қабылдаған объектінің белгілерін белгілеген кезде жанама түрде болады. Келесі эксперимент және оның ерекшеліктері. Эксперимент бұл ұсынылған гипотеза. Тексерілетін құбылыстың, процестің берілген жағдайларындағы жасанды түрде ойнауы. Эксперименттер әртүрлі негіздер бойынша жіктелуі мүмкін. Олар ғылыми зерттеу салалары бойынша: физикалық, биологиялық, химиялық, әлеуметтік және тағы басқа. Объектімен өзара іс-қимыл сипаты бойынша зерттеу құралдары және модельдік. Соңғысы ақыл-ой және материалдық болып бөлінеді. Салыстыру және өлшеу келесі зерттеу әдісі. Зерттеулердегі өлшеу мәселесі. Өлшеу бұл эталонмен салыстыру арқылы кейбір шаманың сандық мәнін анықтау. Өлшеу заттар арасында қашықтықты, көлік құралдарының, адамның немесе өзге де объектілердің қозғалыс жылдамдығын, қандай да бір құбылыстар мен процестердің ұзақтығын, температураны, мөлшерін, салмағын және тағы басқа анықтау үшін қолданылады. Салыстыру. Бұл екі немесе бірнеше объектіге тән белгілерді салыстыру, олардың арасындағы айырмашылықты анықтау немесе оларда ортақ белгілер болуын анықтау. Модельдеу. Бұл зерттеу объектісі туралы білімді оның алмастырғыштары, аналықты модельдің көмегімен алу. Модель деп объектінің ақыл-ой немесе материалдық бар аналогы түсіндіреді. Модельдеу теориясында мынадар ажыратылады. Бірінші, тамаша модельдер, мысалы суреттер, жазбалар, белгілер, математикалық интерпретация түрінде. Екінші, материалдық, яғни заттай модельдер, мысалы макеттер, муляждар, сараптама кезінде тәжірибе үшін ұқсас заттар. Эмпирикалық ақпаратты теориялық жалпылау әдістері. Талдау, жалпы зерттеу объектісінің құрамдас бөліктеріне бөлінуі. Бұл зерттеудің аналитикалық әдісі негізінде жатыр. Талдау түрлері жіктеу және кезеңде болып табылады. Синтез, бұл зерттеу объектісінің жекелеген жақтарының бөліктерін біртұтастыққа қосу. Индукция, бұл ойдың, яғни танымның фактілерден жекелеген жағдайлардан жалпы жағдайға қарай қозғалысы. Дедукция, бұл жеке белгілі бір жалпы жағдайдан шығу, яғни ойдың, танымның жалпы тұжырымдамалардан жекелеген заттар немесе құбылыстар туралы тұжырымдарға қозғалысы. Ұқсастық. Бұл заттар мен құбылыстар туралы білім алу тәсілі. Олардың басқалармен ұқсастығы негізінде зерделенетін объектілердің ұқсастығына кейбір белгілерде олардың ұқсастығы және басқа да белгілер туралы қорытынды жасалатын пайымдау. Теориялық деңгей әдістеріне аксиоматикалық, гипотетикалық, формализация, абстрагирлеу, жинақтау, абстракты нақты тарихи жүйелік талдау әдісі жатады. Аксиоматикалық әдіс зерттеу тәсілі. Ол кейбір тұжырымдар, аксиомалар, постулаттар дәлелсіз қабылданады және содан кейін белгілі бір логикалық ережелер бойынша олардан қалған білімдер шығарылады. Гипотетикалық әдіс.
Ғылыми гипотезаның көмегімен зерттеу тәсілі, яғни осы салдарды тудыратын себеп немесе кейбір құбылыстың немесе заттың болуы туралы болжамдар. Бұл әдістің түрі зерттеудің гипотетика-дедуктивтік тәсілі болып табылады. Оның мәні дедуктивті өзара байланысты гипотезалар жүйесін құрудан тұрады. Олардан эмпирикалық фактілер туралы тұжырымдар шығарылады. Гипотетика-дедуктивтік әдістің құрылымына кіретіндер. Зерттелетін құбылыстар мен заттардың себептері мен заңдылықтары туралы болжамдар ұсыну. Көптеген болжамдардан ең ықтимал шындықты таңдау. Үшінші, дедукцияның көмегімен тергеудің, яғни қорытындының іріктелген болжамын шығару. Төртінші, гипотезадан шығарылған салдарларды эксперименттік тексеру. Формализация. Белгілі бір жасанды тәсілдің, мысалы, логика, математика, химия, таңбалы түрінде құбылысты немесе затты бейнелеу, және тиісті белгілермен операция жасау арқылы осы құбылысты немесе затты зерттеу. Ғылыми зерттеуде жасанды формалды тілді пайдалану табиғи тілдің көп мағыналық, дәлсіздік, белгісіздік сияқты кемшіліктерін жоюға мүмкіндік береді. Формализация кезінде зерттеу объектілері туралы пайымдаулардың орнына белгілермен, яғни формулалармен операция жасайды. Жасанды тіл формулалармен операция жасау арқылы жаңа формулаларды алуға, қандай да бір жағдайдың сынайлығын дәлелдеуге болады. Формализация алгоритмдеу және бағдарламалау үшін негіз болып табылады. Онсыз білім мен зерттеу процесін компьютерлендіру мүмкін емес. Абстрагирлеу. Зерттелетін заттың кейбір қасиеттері мен қарым-қатынастарын ой елегінен ажырату және зерттеушіні қызықтыратын қасиеттері мен қарым-қатынастарды бөліп алу. Әдетте абстрагирлеу кезінде зерттелетін объектінің екінші дәрежелі қасиеттері мен байланыстары елеулі қасиеттерден және байланыстардан бөлініп алынады. Абстрагирлеу түрлері: теңдестіру, яғни зерттелетін заттардың жалпы қасиеттері мен қатынастарын бөлу, оларда ұқсастықты анықтау, олардың арасындағы айырмашылықтарды абстрагирлеу, заттарды ерекше сипатқа біріктіру, сыныпқа біріктіру, оқшаулау, яғни зерттеудің дербес заттары ретінде қарастырылатын кейбір қасиеттер мен қатынастарын бөліп алу. Теорияда абстракцияның басқа да түрлері бар. Әлеуетті жүзеге асыру, өзекті шексіздік. Жалпылама. Заттар мен құбылыстардың жалпы қасиеттер мен қатынастарын белгілеу, осы кластағы заттардың немесе құбылыстардың маңызды негізгі белгілері көрсетілген жалпы ұғымды анықтау. Сонымен қатар жалпылама заттың немесе құбылыстың маңызды емес кез келген белгілерін бөлуде көрсетілуі мүмкін. Ғылыми зерттеудің бұл әдісі жалпы ерекше және бірлі жарым философиялық категориялар негізделеді. Тарихи әдіс. Тарихи фактілерді анықтаудан және осы негізде оның қозғалыс логикасы ашылатын тарихи процесті ойластырудан тұрады. Ол хронологиялық тізбектегі зерттеу объектілерінің пайда болуы мен дамуын зерттеуді болжайды. Ғылыми зерттеу әдісі ретінде ғылыми абстрактіні зерттеушіге алдымен оқылатын заттың, яғни құбылыстың басты байланысын табудан тұрады. Содан кейін оның түрлі жағдайларда қалай түрленетінін қадағалай отырып жаңа байланыстар ашады және осындай жолмен оның мәнін толық бейнелейді. Жүйелік әдіс. Жүйені, яғни материалдық немесе идеалды объектілердің белгілі бір жиынтығын, оның компоненттерінің байланыстарын және олардың сыртқы ортамен байланысын зерттеуден тұрады. Бұл ретте бұл өзара байланыстар мен өзара іс-қимыл жүйенің құраушы объектілерінде жоқ жаңа қасиеттерін туындауына алып келеді. Міне бүгінгі зерттеу ғылыми зерттеу тақырыбының әдістерін қарастыратын сұрақтар осындай болды. Назарларыңызға көп көп рахмет.